Хабарымызды шетел жаңалықтармен жалғастырсақ. Ресей әскері Украинаның Змейны аралынан кетті. Бұл туралы президент Владимир Зеленский дәстүрлі бейнеүндеуінде мәлімдеді. Оның айтуынша, аралға бақылау орнату арқылы Ресейден Қара теңіз порттарын азат етуге болады. Бірақ бұл аймақта толық қауіпсіздік орнату үшін әлі де жеткіліксіз, деді Зеленский. Безперечно, головне слово сьогодні – Змейни. Бүгінгі басты жаңалық Змейни аралы. Ресей кемесі кірген сәттен баста біз ол жақты нөмі талқылаумен болдық. Олар енді ол жерден кетті. Змейни аралының стратегиялық мәні зор. Ол жер Қара теңіздегі бүкіл жағдайға әсер ете алады. Әскерінің аралдан кеткенін Ресейдің қорғаныс министрлігі растады. Осылайша Кремль Біріккен ұлттар ұйымының Украина аумағынан ауыл шаруашылығы өнімдерін шығару үшін гуманитарлық дәліз құру әрекетіне кедергі келтірмейтінін көрсеткісі келеді. Осы шешімнен кейін Киев Ресейді Қара теңіздің солтүстік батысындағы астықты экспорттауға кедергі келтіріп, азық түлік дағдарысын тудырып отыр деп кінәлай алмайды. Ендігі кезек Украина жағында. Олар Қара теңіз жағасын миналардан тазартуға жетті.